Бізде Айлин мектепке барайын деп. Иә, құралдар алуға келдік. Да? Сумкадан бастаймыз ба? Чемоданға ұқсайды, иә, бүйтіп қатты. Бірінші сумкадан бастайық. Міне, сумкалер жоғарыда. Иә? Мынаны алайыншы, мам. А? Ана. Мынау ма? Авокадо ма? Иә. Өте үлкен емес па саған? Білмеймін. Қарап, түгел қарап шығайық ана жаққа дейін. Сосын ішінен біреуін қарайсың, иә? Жоғарыға қарап жүр. Айлин, сумкалер жоғарыда, қарап шық. Бәрін бірінші қарап шығайық. Сосын ішінен біреуін таңдаймыз. Ана мен алайыншы. Ана мен. Алып келші Элзаны, көрейік. Ана мен, иә, иә. Нәнбейсіз ба? Арқалап қарашы. Сен жақ жоқ. Жоқ, просто қарайық, арқаңа үлкен болып тұрмай ма? Ей? Қайсысы? Ау. Не, ашық тұр ма ана жері? Жақсы, бір жағын іліп қарашы. Мә, екеуі де салынбапты. Екеуі де. Екеуі де ашық. Қайсы, қайсы, ары қарашы. Ой, нен сияқты да мынау? Айлинге үлкен сияқты мә. Ана жақта андай сумкалар бар, соны қарап келейікші, жүр. Сумкамыз қайда? Е, сен тартып жүрші, мам. А, жоқ, мен тартып жүрейін. Мә, андай сумкалар жоқ па, не, бітіп кетті ма, не? Алдында басқа сумкалар болып еді. Қай түсі жақсы? А, мына түс жақсы ма? Ана мына розовыйлар үлкен сияқты да? Ау. Бір екі общий керек бола ма алтыншы сыныпқа? А? Мам, мынаны алайыншы. Мам, мынаны алайыншы. Иә. Сосын былай алгебраға андай үлкенін алмайсың ба? Тұра берсін. Бөлек тағы да алып жатырмын, бір екі общий тетрадь. Мынадан. Алайын ба? Осы екі түс қалды ма мынадан? Екеуін алдым. Жақсы, жақсы. Жүр, алып жүр мынаны сүйреп. Қазір саған. Алинка, пенал таңдадың ба? Мынау өте үлкен емес па саған? Қарадың ба дұрыстап? Мына жер бар, мына жер бар. Ручка саламын ба? Ана ар жағына дейін бар. Кішкентайларын алайыншы. Алинка, ана арғы шетке дейін бәрі пенал. Қарап шық бірінші, асықпай. Өте кішкентай алмай ақ қой. Кішкентай. Мам, негізі мынандай дәулер оны. Мындай да. Вау, алайыншы. Алайыншы. Күшті, күшті. Или сумкаңмен түстес аласың ба, мынандай бар? Сумкамен түске. Мындай. Иә, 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 фиолетовый. Қазір мынандай жылтырақ бар. Мам, мама. Мынандай жылтырақ та Мам, бар қарашы, екен. мам, 24 сағат мен көрмеймін болып жүр, ана мектепте көрмеймін болып тұр. Мынандай да бар. Или осы бояу бәрін бір салатын осындай алсайшы, анау кішкентай емес па? И мынандай сумкаңмен түстес бар ғой, міне. Сумкаңмен түстес. А, осыны аламын, болды. Алса бересің дейсің. Қазір қарайық тағы. Мынандай жылтырақ керек емес қой да, в общем. Жылтырақ керек емес. Анда Мен қазір. бізде жылтырақ болмайды. Так, мына жерде де бар екен, мынандай, мынандай. Вау, осы. Осы ма? Ал, жақсы. Так, пенал, А, ручка. осыны алайыншы. А, енді түрлі түсті. Не аламыз? Түрлі түсті Ана, разноцветный, ана, школьчик бумага аламыз. Жоқ, түрлі түсті бумага аламыз. Ручка. Картон. Ручка емес, ол ішіне салатын ғой. Ручка. Білемін. Түрлі түсті бояу аламыз, Айлинка. Ту, бояу деппін ғой. Не? Цветной бумага, міне. Ал, бір цветной бумагадан біреу, картоннан біреу аласың. Ертең бірдеме жасатады сендерге апайлар. Мынандай бумагадан біреу аласың. Бумагада. Сосын картон түрі бар ма? Бірдей. Міне, картон түрі бар, содан біреу аласың. Мынаны алайыншы, суретті. Ә, қыздан ба? Бірдей жасай. Иә, иә, сала ғой. Сосын бумага түрінен біреуін таңда. Мына картон түрінен, картон түрінен. Мынаны ма? Осындай картон, іші картон қатты болу керек. Анау жұмсақ түрі, мынау қатты түрі. А, соны алуым керекпін ба? Со, иә, біреуін таңда шеш деймін, мынандай ма, или ана манағыдай ма, міне. Мынандай, мынандай. Осы қоянды алайыншы. М? Қоян. Мынау түгел ақ дейді мынаның іші. Түгел ақ. Мынау да ақ сияқты. Белый картон. Мынау, мынау. Мынау бар. Мам, осыны алдында кезде біз басқаша басқа ана дүкенге бардық қой. Мынандай қайталайтын көрінді ғой. Жайластыру. Мына картон түрі. Элза, Мелза ма, да? Осыны Элза мен Анна алайыншы. Қара, мам, мынау Элза, мынау Анна. А, мынау не? Аты сондай. Ал. Танисың ба оларды? Танымайсың ба? Ал. Жоқ, біреуін, ана Элзаны или ананы таңдап ал, екеуінің біреуін. Барбини ал. Барбини ұнатпаймын негізі. Жақсы, соны сала ғой. Иә, екеуін алуға. Екеуін алуға. Енді Клей, клей, клей. клейден біреуі. Клей, клей. Осының бәрін сабаққа ұстап алып барамыз, иә, Айлин? Мынау да клей ма, не? А? Клей сияқты. Точно? Коробка жабайды. А, иә. Клей екен. Бәрін. А? Клей екен. А, осыны, Мына осыны. мына жағында бар ғой, міне, мынандайлар да бар. Мынандай, мынандай. Осыны. Точно ма? Сумкаңмен под цвет па? Бәрі. Бәрі фиолетовый. Сен сумка жамып тұрсың. Жапқанша тұрсың. Е, жоқ, өзі сөйтіп тұратын. Так. Енді ручка қайда? Ручка. А, міне. Ручкалер ма? Жоқ, мынау не ғой, цветной бумага, бояулар ғой. Бір жерде бояймыз ғой біз. Қазір қараймын, акварель керек па, керек емес па? Спискеден қараймын, мынандай бояу керек па или Енді бұл берсе қара. кішкентай алмай, мынандай Большой. мынандайлар жақсы. Дәурен аламын. Так, мына. Не таңдап жатырсың? Осылайшы. Қайсысы? Кел, мында кел. Айлин, мына су құятын таңдашы біреуін. А, түстермен ба? Иә, мынандай су құятындардан біреуін таңда. Екеуі барын аласың ба? Екі фиолетовый көрумен. Е, мам, сен түсті бірдей қойшы. Сенің сумкаңмен бірдей болып кетті ғой бәрі. Бәрі. Бір апарып салып қоямыз. Да, қайшы, карандаш таңда. Түрлі түсті карандаштан біреуін таңдаймыз. Мам, негізі. Мынандай жақсы емес па? Ыдысымен тұрған. Білмеймін. А, осыны айттым. Пеналға саласың ғой да, бірақ. Иә, пенал. Мына түстер жақсы болып тұр ма? Мынау кілең ашық түстер ғой, ішінде А, тағы не иә, жоқ. анау. Көк жоқ, не жоқ, ішінде дұрыс көк жоқ сияқты. Мам, негізі. Пингвин. Ішінде мына қара түстілер бар ғой. Мында кілең темный сияқты. А, я чё? Алла. Ай, енді қара суға ішінде. Қайсысы жақсы ма? Бәрі сол кезде фиолетовый болады. Жақсы, сала ғой енді. Қазір ана мигналарға көрсетіп келемін, иә? Жоқ, бәрін алып алғасын. Фиолетовый заттар көрсетіп жатырмын деп. Үйге Фиолетовый заттар алып А, кілең фиолетовый болып кетті ма? Алайсыз ба? Үйге барғасын көрсетейік қазір. Енді, ей, енді краска таңдайық. Айлин, мә. Айлин. Мә. Қап алайын ба? Дәптерге қап, кітапқа қап. Жақсы, қойшы. Осында аламын. Сен Әлиге де керек болмай ма цирко? А? Алтыншы класста. А, Әли, Айлин, мә. Мынандай бояу алып жатырмын. Айлинка, мынандай алып жатырмын. Бояу. Краска. Қарашы. Мен алдым ғой. Қайсы түрін алдың? Жоқ, сен бояуға алғаның. Қайсысы? Ту, мынау шамалы, ішінде кистесі бар. Мынаны алып жіберші. Енді пластилин аламыз қазір, таңдаймыз. Пластилин? Ей, тұра тұр, мен апарып қой. Сосын болады мынаны алайыншы, ана жақтан, мына жақтан таптым. Осы жерде күшті бар, қарашы. Арбузный. Арбузын алайық. Болып тұр ғой. Бұған ең соңғы келеміз, иә ма? Ең соңғы. Иә, ең соңғы келеміз. А, ана мен біреу қалғанда алып кел, соны аламын ба? Қарау, ертең Әлі екеумізге ортақ керек болады, үш бұрыш транспортер. Ана осыны алып едім ғой. Ана алдым. Айлин, енді біз мына жерде сурет салатын альбом алайық. Сурет салатын. Иә, жоқ, мынау саған керек емес, мынандай. Қандай альбом? Қандай альбом? Мынаның сурет салатын альбом. Сурет салатын альбом. Ары қарай таңдай бер, түрлері бар. Жоқ, тұрсын, қарап ал, иә, ішін беттері ағынан. Е, бәрі бірдей ғой. Мынау өте көп сияқты ғой, беті кішкене кішілеу, қарамайсың ба, Айлин? Міне, мынандай бар, жүректері бар. Осы күшті. Әне, жүректері бар ғой мынандай. Қуанып кетеді. Так, сосын қайшы таңдай ғой. М? Соны аламыз ба? Мынандай бар, ақ түрлерін. Асықпа, бірінші бәрін қарап шық, сосын қайсы ұнайды, соны ал. Мынандай ма? Мынаның несі жоқ қой, бағасы ештеңесі салынбапты да. А, жоқ, мынау. Жоқ, оған айтқан жоқ, оған андай ғой, мынау мады ғой, ноль мен не ғой, балапан дәптер ма, сондай сияқты оларға. Әрсі екі қолын тығасың, бір қолын. Так, енді пластилин қарайық. Пластилин. Міне, пластилин мына жерде. Осыны алайық. Алинка, ол болмайды мектепке апаруға. Не, апармаймыз, осыны алайық. Осы пластилиндерді қарай бер. Мам, мама, сен көрсеткен ұнайды маған. Бәрі ұнайды. Қайсы, неше штук бар ішінде? Мындай алдым. Ана алайық, ана алмай қояйыншы. Бақа, бақа. А, жоқ, мынау. А, линейка ма? Бақа, бақа, бақа. Единорог бар, міне. Единорог. Ана мынаны алайық. Что? Қайсысыны? Пластилин алдым. Пластилин алдым, не аламын? Линейка аласың ба біреуін? А? Линейка біреуін аласың ба? Алдым. Қайсысы, қандай алдың? Жоқ, оны, ол бармайды мынау саған. Мынау ма, мынандай ма, Айлин? Мынау ма? Мынау үлкен балдардікі ғой, ол саған бармайды ол. Әлі екеумізге бір бірден альбом аламыз, иә. Альбом ба? Керек бола ма? Міне, альбомдар. Міне, міне альбомдар. Міне, міне альбомдар. Саған затқа. Бізде көкейіміз болады. Альбом сұрай ма? Саған. Айлин, мында келші. Мынадай жерден бір линейка таңдашы. Мынадан. Жоқ, мынандайлардан. Сумкаңмен по цвет таңдайсың ба? Қасыбек. Сумкаңмен. Бәріне Мынандай бар ма? Көрге. Мысық бар, жираф бар. Айлинка. Мына көк ұлдардікі емес па? Розовый алмайсың ба? А, қояны бар деп тұрсың ба? Жоқ. Так, мама. Ештеңе ұнамай тұр пока. Единорог алсайшы. Қаптарды 13 штуктан ба алып алайық, ертең маған. Сендерде синий түсі, бізде фиолетовый Пока түсі ғой. дәптерді Шаршадық қой. простойын алмасаң. Шаршадық қой. Точилка есть, мам. Айлинка, не іздеп жүрсің? Осы да. Штуктап сата ма? Ей, қайдан алдың? Мында. Ай, Айымға да біреуін алдың ба? Айым. Үшеуін ал. Неге, екеу емес па? Маған екі Айымға беремін. Басқа түсін алмайсың ба? Айымға, ана Айымдікі жарым қалса, тағы да беремін беремін. Ала берші. Е, ала берме, бір бірден ал, болды. Осы. Көп артық алмашы. Күшті. Болды. Осы бәрі, осы бәрі. Пластилиннің мынандай тақтай керек емес па? Ай, ай, керек. Тақтай. Алсын. Ана Тек біреу пышағымен. болу керек, біреу болу керек маған. Ненің біреуі? Ана осындай керек. Қызыл түсті. Қызыл түс. Жоқ, мына ішінде біреу келеді оның. Ай, Екеу. осыны алайыншы, осыны алайыншы. А, жоқ, маған сол емес. А, мен Фиолетовый жинап жатсың ба? Розовый, розовый. Айбын, ауырады. Сен көтеріп тұршы, мен тісе алайын. Вау, единорог. Қарашы, мынаны алдық қой, қарашы. Мынаны алдық қой. Енді не керек? Шаршығыш таңдайық. Неге соны аласың ба? Ну, мынандай емес пе? Сенің сумкаңмен под цвет алып жатқан Давай, жоқсың давай, ба? қасып, қасып. Сен мен таңдаған таңдайсың ба? Мен. Мындай бар, жүрек бар екен. Қарашы, қарашы кетесің ғой. Ана сенің неңді алып кеткен сияқты. Жүр, мына жақта шаршығыш қарайық енді. Иә. Жүр, шаршығыш таңдайық. Фиолетовый шаш. Фрифаш. Фрифаш. Мынау не емес пе? Кетіргіш емес пе? Шаршығыш па, не? Кетіргіш, кетіргіш. Сенде баяғыда бұл бір кетіргіш болып еді ғой, күшті, Айлин. Ұшығызып келеді. Жоқ, шаршығыш, ей, басқасы бар ғой. Үлкендерін таңдашы андай. Міне, мынаның бәрі шаршаш қой, мынау, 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 ананың бәрі. Соны ай, соны ай. Ана, Мынаны салып қой орнына. Көрмейді Айлин, маған. ана орнына салып қой. Қоян бар, машина бар, түр түрі бар. Айлин, кетіргіш үйде бар, соны аламыз, иә? Кетіргіш бізде бар ғой. О, жаман. Сен мынандай ма бір алдың ғой? Осындай алдың ғой кетіргіш. Мына киви алайыншы, киви. А, жоқ, жүзім. Неге керек па, не? Иә. Бәрі жүзім алып отыр ғой, мен де жүзім алайын да. Қарашы, бітіп қалды. Біреуі қалды. Анау көккімбек болып дәптерді бүлдірмей ма? Фиолетовый бәрі. Пыс-пыс. Ұстап тұршы. 350 теңге болса. 300. Сол кішілеу алсайшы өзіңе. Мен де мектепте бар, менде өзімдікі. Сол жерге қойып қойшы. Қазір қараймын. Простой дәптер алдың ба? 12 беттік. Іші ақ па, жақсы ма? Клубника алайыншы. Кетіргіш. Ауыстыршы сонда анда басқасын. Жақсы ма екен? Не, дәптер қаншадан? Біз кесті алуымыз керек қой. Кесті мынадан басқа бар ма, қыздар? Мынау бар ма? Жақсылау бар ма? Мынау бар, сосын мынау бар. Көрмей ма? Міне, міне. Фиолетовый түсін алайыншы. Айлинка. Осыны көрмейсіз бе? Оны алайыншы. Ручка Медина алды. Ну, осыны алайыншы. Мынау кетіретін арты. Я білемін ғой, алайыншы. Жақсы, жақсы. Вроде түрін алайын ғой. Күшті. Ана ананда ручка алған жоқпыз ғой. Қандай? Анау ше? Кетіретін алдыңғыдан. Түсті, ана басқасы қап-қара. Шині түсті. Мединада ол. Мединаның ана несінде. Ана алып жатыр. Кассаға келдік. Өзің шығарасың ба мына жерге, Айлин? Ше, қарап тұр. Қарап тұрайын, иә. 9790 шықты. Анау ма? Иә, иә. Бірге ма? Болады, иә. Сия ма екен сумкасына? Мадыға не ма? Балапан дәптер ала ма? Әлде әлпегөз дәптер алып отыр ма? Қалай алып отыр? Мадыға, иә, мектептің мадысына. Балапан дәптер. Көркем жазу дәптер аламын, иә?